шүкір Алла дейсің да. Бірнеше сағат бұрын ғана шлепкімен жүрген едім. Машинамды ремонтқа тастаған едім. Бас салбырап мұңайып едім. Уақыт өтті де кетті. Уақыт емдеуші, емші деген рас екен. Жүре мықты боласың, көре көсем боласың, сөйлей шешен боласың деген рас екен. Міне, бағана шлепкімен жүрген едік, енді новый кроссовкалы болдық. Аға, машинаңыз дайын болды деп звондап шақырып жатыр. Так что өмір екен бұл. Аз уақытқа келген сынаққа сынып қалмау керек екен. Шүкір Алла десең, уақыт өзі көрсетеді екен. Алла тура жолды көрсетуінді тапсырдым десең, 6 секунд екен ғой. Так что аман болыңыздар, бар болыңыздар, бар нәрсеге шүкір етіңіздер.